Қазақстанда жұмысшылардың саны азайып жатыр. Осы тұста ЛС ақпарат агенттігіндегі әріптестеріміз қызметкерлердің қысқартқан салаларын тізімін жасады. Сарапшылар статистика комитеті жариялаған жалдамалы жұмысшылардың санына қатысты мәліметтерге сүйенген. Алайда мемлекеттік орган шағын кәсіпорындарды ескермеген көрінеді. Сонымен сандарға сәйкес осы жылдың 2-ші 90-ында қызметкерлердің жалпы саны 3,5 миллионнан асқан. Бұл 1-ші 90-ға қарағанда 1,19%-ға аз көрсеткіш. Табысынан айырылғандардың көбі тамақтану қызметтерін ұсынатын салаларда еңбек еткен екен. Сондай-ақ жұмыссыз қалғандар көтерме және бөлшек сауда мен ойын-сауықтық әрі демалысты ұйымдастыратын компанияда қызмет атқарған. Ал ауыл, балық және орман шаруашылықтарында керісінше 15%-дық өсім байқалды.